Сыр өңірінде ауыр атлетикадан 20 жасқа дейінгі жастар арасында Қазақстан Республикасының біріншілігі мәресіне жетті. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 250-ден аса спортшы қатысып, өзара мықтыны анықтады. Ауыр атлетика елімізде қарқынды дамыған спорт түрлерінің бірі. Дүниежүзілік додаларда қазақстандық атлеттер үнемі алдыңғы қатардан көрініп келеді. Әсіресе сыр өңірі толағайларының ұлттық құраманың жетістігіне қосқан үлесі зор. Сол себепті жастар арасындағы біріншілікті жыл сайын Қызылордада өткізу дәстүрге айналған. Бүгінде облысымыздың барлық ауданында спорттың бұл түрімен мыңға жуық жас шұғылданып жүр. Келешекте даңқты жерлесіміз Илья Ильиннің жеңісті жолын жалғайтын лайықты ізбасарлар өсіп келеді. Қызылорда Қазақтың ауыр атлетикасының тарихына өзіндік парақтарын, өзіндік мазмұн енгізген бірден бір облыстардың, бірден бір өңірдің бірі. Өйткені Қазақ ауыр атлетикасының тарихында ең даңқты спортшы ол Ильин Илья болатын болса, мінекей осы сырдың түлегі. Сондықтан да бүгінде Ильяға, Александр Зайчикке, Алмас Өтешевке осындай біздің сырдың түлектеріне еліктеп өсіп келе жатқан сол үлкен спорттық мүмкіндіктерге ұмтылып келе жатқан жастардың қатары көп. Биылғы дүбірлі додаға еліміздің барлық облыстарымен Алматы, Астана қалаларынан келген зілтеміршілер 16 салмақ дәрежесі бойынша жүлделі орындарды сарапқа салды. Сайыстың алғашқы күні бұрымдылар өнер көрсетті. 48 және 53 келі жеңіл салмақтарда Алматы облысының спортшылары Наталья Бедрик пен Юлия Патасовалар жеңімпаз атанды. Қазақ ауыр атлетикасы соңғы жылдары жоғары қарқында даму үстінде. Жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионатында көбінесе осы дәл сыр өңірінен шыққан спортшылар алдыңғы орынды алуда. Бұл жақта 13 бөлімше бар. Спортшылар, жас спортшылардың саны бойынша ең көп өңір осы Қызылорда өңірі болып есептелінеді. Чемпионатта облыс намысын 40 спортшы қорғады. Сыр елі өкілеген зілтеміршілердің бірі жасөспірімдер арасында әлем чемпионатының қола жүлдегері атанған Евгений Ломанов болатын. Мамандар болашағына зор үміт күттіретін қызылордалық толағай алтыннан алқа тағады деп болжам жасаған, бірақ Евгений қос сайыс қорытындысымен 320 келіні бағындырып қола жүлдені қанағат тұтты. Жарысқа Тараз қаласында дайындалдық. Дайындық жоғары деңгейде болды. Қарсыластарым да өте мығым спортшылар. Алда бізді әлем біріншілігі күтіп тұр. Оған қоса олимпиада ойындарына қатыссам деймін. Біріншілік қорытындысымен жалпы командалық есепте Алатау баурайынан келген спортшы ұл-қыздар топ жарды. Сыр толағайлары екінші тұғырдан көрінді. Айта кетейік, осы чемпионатта үздік деп танылған жас зілтеміршілер ұлттық құрама сапына ілігіп, маусым айында Ташкент қаласында өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғайтын болады. Құдайберген Махан Беталі, Талғат Сыдықов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.